Мәдениеттің негізі, тиісу да қажет жоқ бар ғой. Ол қалай, орысша айтқанда, табу болу керек қой. Ол әрқайсының абыройы ғой, абыройы кәдімгідей. Бүкіл адамдарға, ұлтына дегендей ғой, оның мәдениетіне тиісетін болса, ол қатты тиетін нәрсе ғой. Қатты тиетін нәрсе. Домбыра бұл ұлттық аспап. Иә. Ұлттық аспап. Сондықтан бар ғой, ондай адамдарға жол бермеу керек бар ғой, шығу керек олармен сұхбатқа болсын, өзін несін басу керек бар ғой өзі. Енді салт дәстүр деген бар, иә, ол дұрыс айтасың. Енді ата бабаңнан қалған аманат қой. Оны қазір осындай адамдар бар ғой, жоқ қылып жіберетін болса, ертең болашақта не болады дегендей бар ғой. Сол үшін, иә, онымен әрине күрес. Күрес болғанда сұхбатқа шығу керек, басқа қарама қарсы дегендей бар ғой, плюс ретіндей бар ғой, бейнежазбалар жасау керек, контент. Контентпен күресетін контент қой негізі.